Ақтөбеде туберкулезге қарсы диспансердің құрылысына бюджеттен 1,5 миллиардқа жуық қаражат бөлінген. Жаңа құрылыс нысанынан бастапқы кезеңде ақау шықты. Арна тілшісі медициналық ұйым құрылысына қатысты сауалдарға жауап іздеп көрт, сюжетте толығырақ. Диагностикалық кешен, емхана, дәріхана және бірнеше қойма болуы тиіс 300 орындық жаңа аурухананың құрылысы 2016 жылы басталған. Ол кезде жобаның жалпы құны 12 миллиард теңгені құрапты. Алайда, 3 жылдан кейін жергілікті билік мұндай емдеу мекемесіне қажеттілік жоқ деп шешкен. Оның үстіне облыста туберкулезбен ауыратындар саны күрт азайған. Салдарынан нысан құрылысы тоқтатылды. В 2015 году было... 2015 жылы жобалық сметалық құжаттама жасалды. 2016 жылы мердігер нысан құрылысын бастап жерасты жұмыстарын жүргізді. Бұл жұмыстарға 499 миллион теңге аударылды. Бүгінде бұл ғимараттың мәселесін шешетін комиссия құрылды. Облыста аурушаңдық төмендеуіне байланысты. Жаңа медициналық мекемеге қажеттілік жоқ деп түсіндіреді облыстық денсаулық сақтау басқармасы. Шенеуніктердің айтуынша, осыдан 12 жыл бұрын жаңа аурухана қажет деп айта бастағанда облыста 6000-ға жуық науқас тіркелген. Бүгінде қоқтай ақшасын жұқтырудың жаңа жағдайы 22 есеге азайып отыр. 2024 жылдың 1-ші қаңтарындағы жағдай бойынша 548 науқас тіркелді. Олардың барлығы жұқпалы емес, яғни ауруханада жатудың қажеті жоқ. Әсіресе диагностикалары жақсарды. Туберкулез ауруы бар ма, жоқ па, бұны 80 минут ішінде тексеріп анықтаймыз. Бұл мүмкіндік ауыл тұрғындарына да берілген. Бұл орайда қала тұрғындары бюджет қаражатының ысырап болғанын құп көрмейді. Азаматтар медициналық нысанның құрылысын аяқтауды сұрап отыр. Қазір жұқпалы аурулар ауруханасы құрылысының жобасын қайта қарау мәселесі күн тәртібінде. Ақтөбе нысандарын әлі де жетілдіру керек, медицина нысандарын. Қаржы, медицина қаржы, бөлінген қаржы орынмен жұмсалу керек, далаға кетпеу керек. Құрылыс салар кезде енді алдын ала үкіметте ойлану керек қой. Кез келген жерде мысалы тұрғындарға байланысты айтатын болсақ, ауру қашан шығатынын ешкім білмейді. До этого да коронавирус қашан болатынын ешкім айтқан жоқ қой. Осылай осындай уақытта болады деп. Дәл сол сияқты ол құрылыстан кеткен бюджеттен шыққан ақша ақталады деп ойлаймын. Ақтөбе облысында 13 әлеуметтік нысан ұзақ мерзімді құрылысқа айналған. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Аймұрат Жағыппар, Жомарт Құдайбергенов, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.